11-ші дәрісіміз тақырыбы 20 ғасырдың бірінші жартысындағы оқу-ағарту мәселелерін ұлттық әдебиетке тигізген ықпалы. Дәрісіміздің мақсаты 20 ғасырдың бірінші жартысында оқу-ағарту мәселелерінің ұлттық әдебиетке тигізген ықпалын анықтау, ұлттық саяси күрестің әдебиеттегі көрінісін таныту, саралау, 20 ғасырдың бірінші жартысындағы әдебиет өкілдерінің көркем шығармаларына тоқталу, оқу-ағарту мәдениетінің түрлерін, мәселелеріне арналған еңбектерге талдау жасау. Дәрісіміздің жоспары. Қазақ даласында 20 ғасырдың бірінші жартысындағы оқу-ағарту мәселелері, ұлттық саяси күрестің әдебиеттегі көрінісі, жаңа ағартушылықтағы бастамашыл істер. Міне осы мәселелерді біз қарастырамыз. 19-20 ғасырлардың бас кезінде, 19 ғасырдың аяғы 20 ғасырдың басында Қазақстанда халыққа білім беру ісі діни және зайырлы бағытта жүргізілді. 19 ғасырдың орта кезіне дейін қазақ балалары мектептер мен медреселерде мұсылманша білім алды. Оқу ата-аналарының қаржысы есебінен жүзеге асырылды. Мұсылмандар мектебінде негізінен ер балалар ғана оқыды. Халық арасында медреселердің беделі күшті болды. Олар молдалар мен мектеп мұғалімдерін даярлады. Оқу мерзімі 3-4 жылға дейін созылды. 1870 жылдан бастап патша үкіметінің бастамасы бойынша медреселерде міндетті түрде орыс тілінің негіздерін үйрету енгізілді. Медреседе бірнеше сынып бөлмелері болды. Олар шәкірттер тұратын, дәрет алып, жуынып шайынатын, сондай-ақ тамақтанатын бөлмелер еді. Медреседе ұстаздыққа әдетте жасы 40-тан асқан адамдарды ғана қабылдайтын. Олардың медресені бітіргені туралы дипломның болуы талап етілетін. Кейіннен патша үкіметі мұсылманша оқытуды өз бақылауына алуға тырысты. 1867-68 жылдардағы әкімшілік реформалар бойынша мектептер мен медреселер ашу үшін уезд бастығының арнайы рұқсатын алу керек болды. 20 ғасыр басындағы қазақ әдебиетінде көрінген елшілдік, ұлтшылдық ағым жөнінде мынандай қорытынды жасауымызға болады. Біріншіден, бұл ағым қазақ өмірінің нақты жағдайына байланысты туды. Екіншіден, Ресей империясында мекен еткен өзге ұлттардың өмірінде, руханиятында көрінген милләтшілдіктің мазмұны ұқсас болғанымен формасы әртүрлі болды. Қазақ зиялылары милләт сөзінен тартыңқырап, ұлт, жұрт сөздерін актив қолданысқа түсіруі ортақ күрестегі форманың ғана ерекшелігі еді. Ал үшіншіден, бастапқы елшілдік қимыл қозғалыстарды алаш қозғалысына ұластыратын тұста қазақ қаламгерлері аса белсенділік танытты. Олар елдің ауыр жағдайын, оның орын алу себептерін саралап қана қоймай, қиындықтан құтылудың жөн жобасын ойлантуға тырысты. Және төртіншіден, мән мағынасы тұрғысынан елшіл, ұлтшыл әдебиет қазақ жазушылығын дамытып, алаштың негізгі ағартушылығына үлес болып қосылды. 20 ғасырдың бас кезіндегі әдебиет күрделі саяси, әлеуметтік мәселелерді алға шығарды. Себебі бұл кезде қазақ қоғамының алдында өзінің болашағын таңдау, тәуелсіздікке қол жеткізу күн тәртібіндегі басты мәселе ретінде алға шыққан еді. Әдебиет осы өзекті мәселені айта білді. Қазақ әдебиеті өзінің дәстүрлі классикалық сипатында дамығанымен жаңашыл әдебиет өкілдері Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов, Бернияз Күлеев және тағы басқа осындай жаңа леп, жаңашылдықпен байытып, көркемдік мәнін биіктеткен тұлғалар келді. Сонымен бірге осы кезең шығармаларында қазақ даласының әсем көріністері, ұрпақтар арасындағы ізгі сыйластық, адамға деген құрмет, көркем сөзбен өрнектеліп, ұлт тағдыры мен тарихына деген жанашырлық айқын танылып отырды. Қазақ төңірегіндегі қазақ зиялылары осы бір қазақ тарихындағы өлара тұста
тек партиясымен болмай, қазақ мәдениетінің көтерілуіне де еңбек етті. Әсіресе оның баспасөзді дамытудағы еңбегін жоққа шығаруға болмайды. Қазақ бағытын ұстанған бірнеше газет, журналдардың шығуына жолбасшы болды. Семейде Сарыарқа, Ташкентте Алаш газеті, соңынан Бірлік туы, Бөкейлікте Астраханда Ұран газеті, Ақмолада Тіршілік газеті шығып, олар осы бағытта жұмыс жасады.